Петропавл қаласында мектепке жол акциясы аясында 40 оқушыға көмек көрсетілді. Қайырымдылық шарасына Қазақстан халқы ассамблеясының жергілікті мүшелері ұйытқы болды. Олар көп балалы аз қамтылған отбасыларға оқу құралдарын табыс етті. Оның ішінде сөмке, дәптер, тағы басқа керек жарақтар бар. Жалпы биылғы оқу жылы облыс бойынша әлеуметтік жағдайы төмен 11 мың оқушыға бюджеттен 470 миллион теңге бөлінді. Бұл қаржы бір жолғы жәрдемақы ретінде үлестірілген. Әдемі сөмкелер қыздар мен ұлдарға, оның ішінде адам балалардың дарындылығын ашатын ерекше мынау кеңсе тауарлар, балалар сурет салады, балалар өнер сабақтарында өз өнерлерін дамытады, ойланады, жазу жазады, есеп шығарады деген сияқты. Сондықтан бүгін күні балалар сол сыйлықтарды алып ерекше бір ойда болады деп ойлаймын.